Кеш шары қадырменді көрермен тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид сурда дұрмада Айгүл Жұмашқызы бүгін көретіндеріміз. Бүгін Дінмұхаммед Қонаевтың туғанына 109 жыл. Зиялы қауым өкілдер ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, рухына тағзым етті. Мектептер тірлігі жанданды. 3-90-дан бастап Қазақстанда 1 миллионнан аса оқушы дәстүрлі форматта оқи бастады. Талдықорған қызыл аймаққа кірді. Соңғы 11 күнде 135 адам індет жұқтырды. Қалада шектеу шаралары күшейтіліп жатыр. Бүгін депутаттық мандаттар бөлінді. Қазақстан Республикасы Орталық сайлау комиссиясы 10-шы қаңтар күні өткен парламент мәжілісі депутаттарын сайлаудың қорытындысын шығарды. Ол бойынша 3 саяси партияның депутаттық мандат саны жарияланды. Мәжіліс кандидаттарының бөлінісі мынандай. Нұр Отан партиясы 76 мандат, Қазақстанның Ақ жол демократиялық партиясы 12 мандат, Қазақстан халық партиясына 10 мандат берілді. Бүгін үкіметте 2020 жылғы әлеуметтік экономикалық даму және республикалық бюджеттің атқарылу қорытындылары қаралды. Белгілі болғанда 2020 жылы өңдеу өнеркәсібінің құрылысты ауыл шаруашылығын қоса алғанда нақты сектордағы өсім ұлттық экономика тұрақтылығының негізгі факторына айналды. Мәселен, өңдеу өнеркәсібінде 3.9%-ға, оның ішінде металлургия өндірісінде 2.6%-ға, азық-түлік өнімдері өндірісінде 4.4%-ға, фармацевтикада 47%-ға, машина жасауда 16.3%-ға, оның ішінде автомобиль жасауда 52.5%-ға. Сондай-ақ жеңіл өнеркәсіпте 15%-ға өсім қамтамасыз етілді. Сондай-ақ құрылыс көлемі 11.2%-ке, тұрғын үйді пайдалануға беру 16.8%-ке, немесе шамамен 15.3 миллион шаршы метрге ұлғайды. Ал ауыл шаруашылығындағы тұрақты өсім 5.6%-ға жеткен. Өткен жылдың әлеуметтік экономикалық даму қорытындылары мен және биылғы жылға арналған міндеттер осы айдың соңында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың төрағалығымен ететін үкіметтің кеңейтілген отырысында қаралатын болады. Жалпы пандемияның елеулі әсеріне және жаһандық экономикалық дағдарысқа қарамастан Қазақстанның экономикасы тұрақты екенін көрсетті. Нақты сектордағы негізгі салалар, соның ішінде өңдеу өнеркәсібі, құрылыс және ауыл шаруашылығы салаларындағы өсім экономиканың тұрақты болуының басты факторына айналды. Селекторлық жиыннан соң өңір басшысы Амандық Баталов 2020 жыл пандемияға қарамастан Алматы облысы жылды табысты аяқтағанын айтты. Ал 2021 жылы облыста атқарылуы тиіс жұмыстарда ауқымды. Сол себепті барлық сала басшыларына сапалы жұмыс деп жақсы нәтиже көрсету керектігін ескертті. 3-90-дан бастап Қазақстанда 1 миллионнан астам оқушы дәстүрлі форматта оқи бастайды. Яғни сабақ жалпы білім беретін мектептерде кезекші сыныптарда 1-5 сыныпқа дейін. Халықаралық мектептерде 7 сыныпқа дейін ата-аналардың өтініші бойынша 15 баладан аспайтын сыныптарда өтеді. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында білім және ғылым министрі Шолпан Каринова айтты. Сонымен қатар 300 балаға дейін білім алатын мектептерде де оқушылар дәстүрлі форматта білім алады. Ал 18-ші қаңтардан бастап жоғары оқу орындарының 1-ші курс студенттеріне университетке баруға рұқсат беріледі. Кроме того, 97 колледжей, расположенных в сельских населенных пунктах. Ауылды жерлерде және шағын қалаларда орналасқан 97 колледж өз студенттері үшін оқуды дәстүрлі форматты ұйымдастырады. Сондай Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі мен Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі жанындағы 14 колледждің студенттері оқу орындарында оқиды. Қалған колледждерде 1-ші курс студенттері үшін, атап айтсақ, студенттердің жалпы санының шамамен 31% үшін оқыту аралас форматты ұйымдастырылады. Вице-министр мектепке смартфонын әкелуге тыйым салынғаны туралы әлеуметтік желіде тараған ақпаратқа қатысты да пікір білдірді. Бұл ақпарат жалған. Оның сөзінше оқу орында смартфонды әкелуге қойылатын мәміле бұрыннан бері талқылауда. Дегенмен мұны министрлік зерттеуге алмақшы. Алайда мектепте смартфон әкелуге болмайтын туралы жарғыны қажет болса мектеп басшылығы өздері де қабылдай алады деді.
Талдықорған қызыл аймаққа кірді. Бүгінгі күнде облыста COVID-19-дың 7730 жағдай тіркелген. Ал облыс орталығында 11 күн ішінде 135 адам індет жұқтырған. Жағдайдың күрделеуіне байланысты қалада бүгіннен бастап шектеу шаралары күшейтіледі. Жаңа қаулы талаптарын сес мамандары ертең ресми жарияламақ. Әзірге ақпар бойынша демалыс күндері локдаун енгізіледі. Мейрамханалар мен дәмханалар, ойын-сауық орталықтары, сауда үйлері, жабық базарлар, азық-түлік және азық-түлік емес нысандар есептелгенде, сауналар мен спа-салондардың, спорттық сауықтыру орталықтары, мұз айдындары жұмысы уақытша тоқтатылады. Айта кетсек, қазіргі таңда облыста 434 адам ем қабылдап жатыр. Эпиджағдайды бақылау матрицасына сәйкес Көксу, Ескелді, Панфилов аудандары сары аймақта қалып отыр. COVID-19 бойынша елдегі ахуал. Бір тәулікте 692 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Оның 155-і Алматы қаласында тіркелген. Қауіпті дерт мұнан өзге Павлодар, Батыс Қазақстан облысында көп анықталды. Ел бойынша індеттен 23403 науқас ем қабылдауда, 5711 стационарда, ал 17692 амбулаторлық жағдайда. Қатарында 283 адамның жағдайы ауыр, 47 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. SpaceX және Tesla компаниясының негізін қалаушы үшін ағымдағы жыл қиындықтарымен қатар келген көрінеді. Ал Ақ үй басшысына 11 қаңтарда импичмент жариялау туралы хаттама мәтіні ұсынылған еді. Ал хайуанаттар бағында коронавирус індеті анықталды. Әлем жаңалықтарын көріңіздер. Зұлым індет хайуанаттар бағына да жетті. Мұнда алғаш рет гориллалардан коронавирус анықталды. Алдын ала зерттеу нәтижелеріне сәйкес бұл SARS-CoV-2 вирус екен. Сафари паркының қызметкерлері де бұл жағдайды растап отыр. Айтуларынша, 6 қаңтарда 2 горилла жөтеле бастаған. Мұны байқаған зоопарк кезекшілері бірден дабыл қаққан. Көп ұзамай хайуандардан ПТР-тест сынамасы алынды. 11 қаңтарда ветеринарлық қызметкерлер оң нәтижені растады. Мамандардың ақпарынша, гориллалар қауіпті індетті сая бақ қызметкерлерінен жұқтырып алу ықтимал, дейді олар. Бүгінде жаһандағы ең ауқатты миллиардердің жағдайы мүшкіл. SpaceX және Tesla компаниясының негізін қалаушысы үшін ағымдағы жыл қиындықтармен қатар келген көрінеді. Биыл Forbes рейтингісінің тұрақты көшбасшысы екінші орынға түсіп қалған. Онысымен қоймай, ірі кәсіпкердің бәсекелестер қатары да толығуда. Apple мен Hyundai электр қуатымен жүретін көлік құрастырмақ. Көлік Джорджия штатындағы Kia Motors зауытында жасалады. Алғашқы бір жылда 100 мың электрокар шығару жоспарланған. Кейін жылына 400 мыңға жеткізеді. Аталмыш жоспарлар жүзеге асқан жағдайда Tesla электромобильдер компаниясына айтарлықтай бәсеке туғызуы мүмкін. Бұл Илон Маск акцияларының нарықтағы құны құлдырап кетуі мүмкін деген сөз. Дональд Трамптың да жайы мәз емес. Ақ үй басшысына 11 қаңтарда импичмент жариялау туралы хаттама мәтінін ұсынылған еді. Құжатты ақш конгресінің палатасы өкілдері толтырған. Хаттамаға сәйкес Трамп бүлік ұйымдастырмақ болып ақш пен үкімет институттарының қауіпсіздігіне қауіп төндірді деп айыпталып жатыр деп айтылуда. Резолюция 13-14 қаңтарда талқыланғаннан кейін импичментке өкілдер палатасы дауыс беруі тиіс. Егер құжат мақұлданса, Сенаттың қарауына өтеді. Сенат қолдаса, Трамптың алдағы уақытта президенттік сайлауға түсуге құқығы болмайды. Естеріңізге сала кетсек, қаңтардың 6-сы Трамптың жақтастары Капитолийға басып кірген еді. Тәртіп сақшылары мен наразылардың арасындағы қақтығыстан 5 адам қаза тапты. Жалпы ақ үй басшысының президенттік мандаты 20 қаңтарда аяқталады. Дәл осы күні жаңа сайланған президент Джо Байденнің инаугурациясы өтеді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Жыл жаңарғанымен елде коммуналды қызмет бағасы өзгеріссіз қалды. Бұл туралы табиғи монополияларды реттеу комитеті мәлімдеді. Республика бойынша табиғи газдың бір текше метрі орташа алғанда 19 теңге 43 тиын. Ал жылудың бір гигакалориясы орташа 3000 теңгеге тең. Комитеттің ақпарынша тарифтер былтырғы деңгейде сақталды. Десе де электр құнының қуаты әр өңірде әртүрлі белгіленген. Алматы облысында бұл төлем заңды тұлғаға сағатына 25-76 киловатт, ал бюджеттік мекемеге 34-13 теңге. Жетісулықтар жылуға сағатына гигакалории 2788 теңге төлейді, ыстық судың бір текше метрі 180-85 тиын. 2020 жылдан бастап, 2021 жылға өзгеріс болжамы пока қарастырылмайды. Табиғи газымыз 29.54 тарифі өзгеріссіз қалды.
Осындай жұмыс жүргізілді департамент тарапынан. Яғни тарифіміз 21 жылға еш өзгерсіз болады. Жетісу энерготрейд жауапкершілік шектеулі серіктесі тарапынан ағымдағы жылдың 1 қаңтарынан бастап тариф 1,1%-ға барлық санаттар бойынша тариф төмендеді. Доллар өсті. Қазақстан қор биржасындағы сауда-саттық қорытындылары бойынша теңгенің 1 долларға қатысты бағамы сәл қымбаттады. Яғни доллар бағамы 11 қаңтар кешімен салыстырғанда 0,81 тиынға өскен. Сонымен ақш долларының орташа бағамы 419,99 теңге болды. Ұлттық банктің 12 қаңтардағы ресми бағамы 1 доллар үшін 419,13 теңге. Курс кейзет мәліметінше бүгінде Алматыдағы ақша айырбастау пункттерінде доллар 421,60 теңгеге сатылса, сатып алу 420,04 теңге. Нұрсұлтандағы ақша айырбастау пункттерінде доллар 421,59 теңгеге сатып алып жатыр, сату 420,46 теңге. Ал Талдықорғанда сату 419,5 теңге болса, сатып алу 421,5 теңге. Бүгін Дінмұхамед Қонаевтың дүниеге келгеніне 109 жыл. Қазақ елін ширек ғасырдан аса басқарған заңғар тұлға. Көрнекті мемлекет және қоғам қайраткерін ұлты ұлықтап Алатауға теңеген. Халықтың құрмет қошеметі шексіз. Жылма-жыл туған күнінде Талдықорған халқы ескерткішінің басына барады. Биыл да солай гүл шоқтарын қойып рухына тағзым етті. Ханамда ел, данамда ел. Соған арқа сүйедім, содан үйрендім. Бұл Дінмұхамед Қонаев сөзі. Оның елі мен жерін, халқын қалай қастерлегенін осыдан-ақ аңғаруға болады. Қонаев талай толымды іс атқарды. 27 өндірісті қала салды. Жер асты байлықтарын жаппай игеру ісін ілгерілетті. Ол ел басқарған тұста астық өндіру 3 миллионнан 7 миллион тоннаға, қой саны 16 миллионнан 37 миллионға, ірі қара 4 миллионнан 10 миллионға өсті. Экономикамен қатар білім мен ғылым саласын дамытуға айрықша көңіл бөлді. Қазақстанға заводтар салды. Ал енді мектеп, жағы, жоғары білім ордаларында сан жоқ болатын. Бүгісіне біз бала кезімізден сұрау мектепте жүргенден білеміз. Бүгісі өте керемет, иманды, таза, данагөй ақсақал ғой. Ел тарихындағы ерен тұлға жайлы қазақтың айтары көп. Ол кім еді? Қонаев туралы не білесіз десең, аға буынның айтар жауабы таусылмайды. Бұл кісі қазақстанымыздың іргетасын қалаған азаматтарымыздың бірі, жаңа қазағым деген, қазақымыздың біздің елін басқарған үлкен ірі тұлға. Ол кісі дүние жүзінде беделді болды. Жапонияға жеріне барғанда қуанып отырдық ол кісіні. Қазақстанның бастығын Жапония еліне біздің бастығымыз барды деп қуанып отырдық. Жер бетінде оғысының бетелі өте зор болды. Халықтан сұрасаң осылай. Халқы үшін туған тұлға деп Дінмұхамед Қонаевтың есімін атайды. Оның білім мен білігі, ел басқарудағы саяси шеберлігі көзін көргендер мен Бұхара халыққа аян. Ал бүгінгі ұрпақ ұлтының ұлы перзенті жайлы не білет? Қонаевты тани ма? Я танимын. Ол кісі қандай болған екен? Ол кісі Қазақстан басқарған президент болған. Дінмұхамед Қонаев, мен оны білем, ол советский кезде президент болған, ол өте жақсы кісі болды. Жақсылық Шүкемпіровті жарысқа апарғанға көмектесті, әйтпесе Жақсылық Шүкемпіров жарысқа барамау шеді. Үш мәрте социалистік еңбегері, Қазақ КСР ғылым академиясының академигі, техника ғылымдарының докторы, Дінмұхамед Ахметұлының өмірі мен саяси еңбек жолын зерттеп жүргендер аз емес. Бірі Хания Естәулетқызы, оның бір туар азамат жайлы ізденісте жүргеніне 33 жыл болыпты. Бүгінге дейін Қонаев жайлы 4 кітап жазған. Қазір Талдықорғандағы оқушылар сарайында Қонаев бұрышының жетекшісі. Мұнда қоғам қайраткерінің 230 естелігі сақтаулы. Димаш ата Қонаев бізді қазақты қазақ еткен, өзімізді әлемге танытқан 17 республикаға, әрі біздің ұлттық санамызды, қазақи парасаттылығымызды, қайырымдылығымызды, білімділігімізді әлемге танытып көрсете білген ерекше тұлға, қайталанбас тұлға, кейінгі жастарға үлгі болатындай көп артына із қалдырып кетті.
Қазақ қашанда ұлысын ұлықтап, батырын бағалайтын халық. Бүгінде ұлт мақтанышы есіміне берілген бірнеше оқу орындары мен көшелер көп. Мұражайлар ашылып, ескерткіштер орнатылып жатыр. Келер жылы Қонаевтың туғанына 110 жыл толады. Айтулы дата. Заңғар тұлғаны ұлықтар игі іс-шараларға жол ашары анық. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Кітапханаға кітап сыйла, дәл осындай тақырыппен Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық әмбебап кітапханасында акция өтті. Шара аясында жетісулық оқырмандар мекемеге өз қорынан кітаптарын тарту етті. Акцияны қолдаушылар қатарында мыңнан аса туынды сыйлаған талдықорғандықтар да бар. Сонымен қатар игі бастаманы белгілі ақын жазушылар да қолдап үн қосты. Олар өз туындыларымен қатар ел тарихы баяндалған құнды шығармаларды сыйлады. Қатарында жас қаламгер Елдос Тоқтарбай мен Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Әли Сықабай да бар. Бүгін 600-ге жуық астам кітап тапсырып отырмын. Мен бұған дейін де өзімнің оқыған мектебімде, жедел мектебімде кітапқа Әли Сықабай атындағы кітапхана деп кітапхана аштырдым. Оған 1500 кітап тапсырдым. Оның мен облыстық балалар кітапханасында да тапсырған кітаптарым бар. Мен сондықтан да әр уақытта кітапханаға қолымдағы бар кітаптарымды берсем, оқушылардың елгіне айналдырсам деген ниетпен жүретін адаммын. Сонымен қатар кітапхана қызметкерлері қала тұрғындарына акция жайлы баяндалған кітапшалар таратты, қоғамдық көліктерге хабарландырулар ілді. Осылайша барша тұрғындарды кітапхана қорын кеңейтуге, акцияға белсене араласуға шақырды. Талдықорғанда жас өнертапқыш Дамир Нұркежанов 3 айда 300-ден аса жеткіншекке тегін курстар өткізді. Онлайн түрде робототехника ғылымына баулады. Балалардың бұл салаға қызығушылығы жоғары. Олардың ынта талабы өзімізде ұдайы денске құлшындырды дейді жас ғалым. Бұл жеткіншектер робототехника үйірмесінің мүшелері. Бастауыш сынып оқушылары мұнда техникалық заттарды жасаудың алғашқы шарттарын меңгереді. Әр бала қиялына ерік беріп, түрлі робот машиналарды құрастырады. 9 жастағы Дарын робототехника үйірмесіне келгеніне 2 ай болды. Мәселен, мына роботты ол тек 1 сағаттың ішінде жасап үлгерген. Бұл жет маған ұнайды. Өйткені мен бұл жетте роботтар құрастырамын. Және де мен бұл жеттен жаңа жылға орай жарыс болғанда сол жеттен қатысып бірінші орын алдым. Дамир Нұркежанов робототехника үйірмесінің жетекшісі. Орталықты ашқанына 2 жыл бопты. Бүгінге дейін 150-ден астам баланы үйретті. Әр оқушыға жеті көңіл бөледі. Бұл жерде баланың жан-жақты дамуына, қабілетін арттыра түсуіне барлық жағдай жасалған. Ашылғанымызға 2 жыл уақыт болды. Осы уақыт ішінде оқушыларымыз 11 рет республикалық жарыстардың жеңімпазы атанды. Халықаралық балатех программалы бойынша олимпиадасында 17 оқушымыз финалына өтіп, 2 категория бойынша 6-шы орын иеленген болатын. Сонымен қатар балалар өздерінің жобаларын жасап, Каз Роботикс Нұрсұлтан Назарбаев қорының алғыс хаттары мен қаржылай жүлделеріне ие болып жүр. Келешек техниканың заманы, сондықтан үйірме іздегенге сұраған, әлі жұмыс барысында шәкірттердің бойына оқытылыққа өз бетінше шешім қабылдауға деген сенім қалыптасады. Қазақ орталықтағы 10-нан аса шәкірт робототехника мен ғылыми бағытта айналыса бастаған. Ізденіс нәтижелері де жаман емес. Алдамирдің үйірмені кеңейтіп, ғылыми орталыққа айналдырмақ арманы бар. Сол мақсат жолында тер төкпек. Мәдиәлі ханұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Енді ел жаңалықтарына тоқталсақ, Шығыс Қазақстан облысында әйелдер өртенген ғимараттың жоғарғы қабатынан секіріп кетпек болды. Ал ел бойынша 196 колледж 500 мамандық бойынша даярлау құқығынан айырылды. Ел жаңалықтарын көріңіздер. Өскеменде әйелдер өртенген ғимараттың 4-ші қабатына секірмек болған өрт болған жерден түсірген видео мен фотосуреттер әлеуметтік желіге жариялаған. Кадрдан нысанның жоғары қабаты түтіндеп жатқаны көрсетілген. Оқиға барысында 2 әйел терезеден секіріп кетуге ұмтылған. Абырой болғанда құтқарушылар дереу азаматтарды эвакуациялады. Ал елімізде 196 колледж 500 мамандық бойынша даярлау құқығынан айырылды. Өйткені кәсіптік білім беру белгілі бір мамандықтар бойынша студенттерді оқытқанымен бейімделуге қойылатын талаптарын орындай алмай отыр. Осы орайда білім және ғылым министрлігі жүргізілген мониторинг осындай шешім қабылдауға негіз болған. Ал бұл колледж студенттері басқа оқу орындарына ауыстырылып, оқытушылар жұмысқа орналастырылады.
Атырауда көлігімен ит сүйреген жүргізуші ұсталды. Қаланың орталық көшелерінің бірінде көлігімен итті сүйреген азаматтың өрескел іс-әрекеті әлеуметтік желіде қызу талқыға түскен. Бейне жазбада оның қасақана қастық қылғанын көруге болады. Көп ұзамай тәртіп сақшылары 1964 жылғы қала тұрғынын тапты. Ал төрт аяқты үй жануары тірі қалған. Оны атыраулық еріктілер тауып алды. Ит дереу клиникаға апарылды. Жалпы атырауда итке жауыздық қылатындар азаймай отыр. Топтаманы ғаламтар ақпараттармен дайындаған Елдана Сәрсенбаева, Жетісу телеарнасы. Жылы жетсулы каратешлер үшін табысты болды. Олар Қазақстан біріншілігінде 20-ға жуық медаль жеңіп алды. Бір қатарының спорттық санаттары жоғарлады. Мәселен, бүгін бірінші және екінші дан егер атанған 6 спортшыға қара белбеу ресми түрде табысталды. Өткен жыл қорытындысы бойынша Шинкюкушинкай каратэден жетісулық 5 спортшы біріншіден, біреуі екіншіден егер атанды. Оларға Жапонияда арнайы әзірленіп жеткізілген қара белбеу салтанатты түрде табысталды. Бұл тізімде Мәди Жанаділов те бар. Ол үздік нәтижеге 15 жыл бойы тынымсыз жаттығудың арқасында жеттім дейді. Ендігі мақсаты шәкірт тәрбиелеп жастарды спортқа баулу. Сарыөзек ауыл, Кербұлақ ауданында бапкермін. 30-дай балам бар, примерно. Балаларды сол жетістікке, бейтке көтеру, сонда мақсатым бар. Еркежан Есім Жановаға спорт шеберіне үміткер сертификаты табысталды. Ол 4 жылдан бері Шинкюкушинкай каратэ спортын сергетіп келді. Түрлі деңгейде өткен жарыстарда жүлдегер болды. Енді Қазақстан чемпионы болып, әлемдік аренада бағымды сынасам дейді 20 жастағы бойжеткен. Бір кезде құлағанда кездер, жеңілгенде кездер, сүрінгенде кездер болды. Бірақ каратэ бұл үлкен жол, үлкен жолдан шықпай, тек алдыға ұмтылу арқылы атақты алдым. Жетісулық шығыс жекпе-жек өнерінің шеберлері былтыр қыста өткен Қазақстан біріншілігінде жақсы дайындық деңгейін көрсете білді. Командалық есепте жүлдегер болды. Биыл да жоғары нәтижеден түспеуді көздеп отыр. Қара белбеуді каратэмен бір немесе екі жыл дайындалған адам алып кете алмайды. Оған қол жеткізу үшін кем дегенде 7 жыл тынымсыз еңбек ету қажет. Сонда ғана аңсаған арманың орындалады. Біз биыл алдымызға үлкен мақсаттар қойып отырмыз. Бүгін қара белбеуге ие болғандар әлем және халықаралық турнирлерде намысты қолдан бермейтініне сенімдіміз. Жетісулық шығыс жекпе-жек өнерінің өрендері ақпан айының аяғында болатын Қазақстан чемпионатына бақ сынауды көздейді. Артынша екі әлем чемпионатына қатысуды жоспарлап отыр. Сонымен қатар Азия мен Европа біріншілігінде өнер көрсету де күн тәртібіне енген. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі ақпараттар легі осы болды. Келер күн аман сақ болыңыздар.